Елімізде жыл басынан бері оқушылардан ақша жинау фактісі бойынша мыңнан астам атана шағым түсірген, ал мектеп директорлары құдды бір қаражат жинаушы менеджерлер тәрізді. Бүгін Астанада депутаттар мен үкіметтік емес ұйым мүшелері бас қосып осындай мәлімдемелер жасалды. Білім беру жүйесіндегі жүгенсіздіктер бүгін Нұр Отан партиясының бас кеңсесінде де сөз болды. Демалыс уақыты жақындап қалса да депутаттар бұл өзекті мәселелерді бір пысықтап алуды жөн санапты. Себебі соңғы кездері еліміздегі мектептерде оқушылардан ақша жинау қалыпты жағдайға айналып кетті. Ал мектеп директорлары құдды бір қаражат жинаушы менеджерлер тәрізді дейді депутаттар. Халық қалаулыларының бұл сөздерін қоғамдық бірлестік өкілдері де қолдап отыр. Себебі әжетхана қағазы, бор, еден сыры немесе мектеп перделеріне қаражат жинау оқушылардың міндетіне кірмейді дейді олар. У нас был такой случай. Біздің 150 жедел желімізге өткенде бір қыз қоңырау соқты. Оның айтуынша атанасы ай сайын кабинет тазартатын қызметшіге 150 теңге төлеуге жағдайы келмей ақша бере алмаған. Сосын оны өз сыныптастары аузына шүберек тығып, ақша төлемесең өзің тазала деп жәбір көрсеткен. Осындай жайттарды болдырмау үшін мектепте ақша жинауды доғаруымыз керек. Атаналар тарапынан соңғы 5 жылдың ішінде осы іспетті шағымдардың миллионнан астамы келіп түсіпті. Тек осы жылдың өзінде мыңнан астам атана мәселелеріне араша түсуді сұраған. Сондай-ақ депутаттар ұлттық бірыңғай тестілеу төңірегіндегі түйткілдерге де тоқталды. Мәжілісмен Камал Бурхановтың айтуынша тест тапсырушы түлектерге кәсіби деңгейдегі психологиялық көмек керек. Келесі жыл, мәселен, біз осы бірыңғай тестке дайындалғанда жастарға біз түсіндіруіміз керек. Ол ақыр заман емес. Одан кейінде өмір бар, ол шешетін іштеңесі жоқ. Бейіл болмаса келес жыл, жол ашық. Ешқандай мені құлады, ойбай енді өлді, арғарай өмір жоқ деген әңгіме болмау керек. Сондай ақ жиынға қатысушылар мектеп оқушыларының атаналарына Қазақстанның кезгелген аймағында 150 деген нөмірлі тегін желі қызметі бар екендігін айтып отыр. Яғни атаналар немесе оқушылар осы нөмірге хабарласып, білім ордаларында болып жатқан жүгенсіздікке араша түсуін сұрауға болады екен. Талғат Уәлиев, Виктор Жигерис, 7-арна.